Xəbərlər çıxarılışın Tatar dilində davam etə. Biz Bağlı rayonunda azıq əzirləu davam etə. 26-cı iyun qabılğan məqlumətkə qorağanda 1000 tonnadan artıq pişən əzirləngən. Бәкір крестьян фермерлік қожалығында азық әзірлеу актив түсті бара. Біздің түшіру түркімі олар білен қырда ұшырашып, ауыл қызметшенлерінің кейіфләрі яқшы екеніне инанды. Сәлдәмін кісеуіне түшкені, но настроені әйбәт. Тағы мұна яңа техник әнейлер, пресс-патрушықлар қайтты. Олар білен үшілеу көңілі әлі де, олар үндік патруға айтайға ұшамаған. Бұлай пішенлер, нешеуі, Неге мына 1-2 қырда ғана нашар көрінді, қалған жерлерде айбат, әлі еше көбірек болуға мұрыт деп. Біздегі біздің бұта жаңа қыр бар еді. Біздің қалай өзіміздің уақыт жоқ, мында мына Марат өзі бізге пішенін, соламын әрбірсін бұшқа бере. Өзімізге тарата. Пішен былай Нормально, бұтан елда ғыша енді, Аллаға шүкір, бұлай настроениялар көтәріңкі. Техникаларыңыздың состояниесін шықсың? Техниканы состояниесін. Олдан әзірләген сіздер? Ай, Аллаға шүкір, олай техника әйбәт. Бізге уатылған сайын запчасына қойтарып тұралар, онсы Бакеров Марат білен Хакем Фернатқа рахмет, алар тұтқарлықсыз запчас қойтарып тұралар, олай үзіклік кеше біліп шықмайын. Ертеден кешке қадар қырда ішлеуші механизаторлар шақсы ердемші құжалықларында тірлік асырылар. Лекен олар бұл күндерде пішен чабасы бар деп бұрчылмайлар. Жалық оларыны әзір пішен білен тәймін ете екен. Түшкі әм түшкі ашта құжалық хисабына қырға кетірілі. Иш вақытында механизаторларының қызмет қорқынышсызлығына да иқтибар күшейе. Пішен чабушылар янында біз гостехнадзор вәкілінде ұшыраттық. Бүгінгі сөкінде мына шулай ауыл құжалықларын юрибіз, қорап, тикшерип, былай техник йоктан тракторлар удовлетворительным состоянии дерга булай дион техника хәзер бик әз. Безнең шул ук вакытта 14 июньнән башланды операция трактор прицеп. Карап йөрү вакытында техосмотр үтмәгән, не регистрированный удостоверение трактористы машинистлары булмаганнарны тикшерип пресекаем. Пишен әзерләүнең оптималь сроклары бар. Белгечләр фикеренчә, бу көннәрдә әзерләнгән пишен терлекләр өчен иң файдалысы. Бүгенге көндә районда азык әзерләү буенча хуҗалыклар иртәдән алып кичкә хәтле уйышкан төстә эшлиләр. Безнең 7000 гектардан артык күп еллык үләннәребез бар. 3000 гектардан артыграк шешелгән донник культурасы бар. Бүген без Бакиров Марат күмәк крестьян хуҗалыгында аның басуы менә шешелгән 140 гектарда әле әйтеп китәргә кирәк. Без әйтәбез инде үләннәрне ничек иртәрәк чабабыз, шул хәлдә токтыклы матдәләрне күбрәк алабыз дип. Әле менә бутанизация бетеп яңа чәчкә ату вакыты. Без әйтәбез инде самый оптимальный вакыт. Аның җыю фазасының бу вакытта и каротин да, аның башка туклаклы матдәләре дә маллар өчен бик шушы вакытта җыеп алу бик кирәк. Айгүл Хусейнова, Кадрия Гыймазова, Илмир Башаров, Баулы телевидениесе. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде, эфирибезне якташлар тапшыруы дәвам итә.